Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Тұрба Қазақ. Және де бүгін, достар, біздер Доктор қоятын. Әртүрлі сұрақтарды өтетін боламыз. Итак, достар, біз ойынға кірдік, и бізді осындай бір доктор біздің бетімізге қарап «Тұра ғой» дейді бізге. Тұрамыз, жақсы. Біз деген бір какой-то бір түсінбейтін бір комнатта пайда боламыз. Так, as you know, your parents didn't want you anymore. Сені ата аналарың қаламаған, сондықтан сен енді осы жердесің дейді. Яғни бізді тастап кеткен ата аналарымыз. Енді ол доктор қазір бізден әртүрлі сұрақтар қоятын болады. Бұл сұрақтар менің миымның IQ-ын арқылы білетін боламыз. Мен саған немен көмектесе аламын? Тек просто айт дейді маған және оның артынан жүр дейді. Сондықтан біз оның артынан жүретін боламыз. Қараңыз, біздің скиніміз осындай нубиктікіндей. И қазір біздер, достар, өзіміздің миымыздағы IQ қанша екенін білетін боламыз. 80 ба, 90 ба, 100 ба? Кеттік. Бір роботты таңдау керекпіз. И сол робот біздің артымыздан жүретін болады. Давайте зеленый, жасыл түсін таңдайық, достар. Біз енді жасыл түсін таңдадық. Енді ол біз деген осы доктордың артынан жүретін боламыз. Кеттік. Давай, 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 кеттік, ішіне кіреміз. Бірінші комната бұл не бізде? Енді маған нені түсіндіреді? Тестті түсіндіреді. Мына жақта 200 уровень бар дейді. Ё-моё, достар. So if you stop at floor 5, if your IQ is 5 дейді. Яғни бесінші уровеньде алып қойсақ, значит, біздің IQ-мыз 5. Ал егер де 70-ші уровеньге дейін жетсек, онда біздің IQ-мыз 70 деген сөз. Түсіндіңдер ма, достар? Бұлар деген кәдімгідей тест жасап жатыр екен. Яғни игроктардың қандай, қанша IQ бар екенін білгісі келіп жүр олар. Так, кеттік, достар, бастаймыз. Бұл доктор бізді өткізді, енді ол осы жерде қалып қоятын сияқты. Енді кеттік, достар. Бірінші уровеньде бастаймыз. Итак, мынаның ішіне, комнатаның ішіне кіреміз и кеттік. This is a touch button, touch it to pass the floor. То есть мына кнопка басу керек келесі уровеньге өту үшін. Бастық, болды, бізде бір IQ бар, достар. Бұл ең оңайы десек те болады. Ойбай, мынаны қараңдар, бізді қалай алып кетіп жатқан. Күшті. Так, watch out for red kill parts. Ну, мынау оңай, просто қызылды баспау керек. Так, ары қарай өтеміз. Оңай. Әзірше екінші уровень. IQ-мыз 2 болып тұр, достар. Так, келесі уровень. Ну, мына жақта тоже оңай. Қатты қиын емес. Келесі, үшінші IQ, достар. 3 IQ-ге жеттік. Негізі, шыны керек, шыны обычный адамда бізде 60 IQ ма, сондай болу керек где-то. Так, мынаны басамыз, болды. Әзірше оп оңай, достар, дым қиыны жоқ. Бұл тестті өттіңдер ма, кстати, достар, комментарий жаза кетіңізші. Так, енді бізге дұрыс жолды табу керек. Дұрыс жолды табу керек. И бұл да оңай негізі, бұл қатты қиын емес. Так, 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 так. Мына робот біздің артымыздан жүреді. Әйтеуір біртүрлі екен робот артымыздан жүрген. Бірақ жақсы. Так, оңайлықпен таптық. И біз бесінші IQ-ге өтіп, алтыншы уровеньге келдік, достар. Find the code дейді. 6 деп тұр. Оп, оңай мынау. А, жоқ, таппадық. 59, 21. 59, 21. Кеттік, болды, оңай. Өттік, мен байқамадым ананы. Жетінші уровень, достар. Жеті, мынау не? Мынаны қалай өтеміз? Так, күте тұр, мына жақтан қалай өтеміз біздер? Ә? Мынаны былай, былай өтеміз ба? Артпен өтеміз ба? Мә, біртүрлі, күте тұрың. Мен мынаны білмей тұрмын қалай өтетінімізді. Былай кіріп өтіп кетуге бола ма? Жоқ, болмайды, прикиньте. Онда қалай өтеміз? Мә, бұл қызық екен. Бұл жақта өту никак сияқты, достар. Өту никак сияқты. Шынымен, мынаны қараңдар. А, жоқ, дұрыс, осылай өтуге болады екен. Қараңдар. Былай кіресің да и былай бұрылып өтесің. Да, оңай. Мен даже түсінбедім басында, қиын екен кішкене. Бұл уровень уже кішкене қиындап бастап жатыр. Так, welcome to the dropper, click the button to begin. Так, енді біздер, ойбай ай, мына жаққа. Так, былай, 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 былай кетеміз, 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 кетеміз и мына қызылға тимеу керек, қызылға тимеу керек и өттік па? Өттік, достар. Енді біздер тоғызыншы уровеньге келдік. Тоғызыншы уровеньде не болады екен бізде? 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 4. Дым қиындық жоқ вообще. Қиналмадым даже. Так, келесі уровень бұл 10. Енді бізде бұл жерде мынау болады. Дұрыс па? Дұрыс емес. 4, онда 5 болады. Дұрыс па? Дұрыс емес. А, түсіндім. Все, короче. 5, 3, жоқ. 5, 7, 2, 6. 5, 3, 2, 6. Тоже дұрыс емес. Чего? 5, 7, 2, 6. Неге дұрыс емес? Неге дұрыс емес? А, дұрыс, дұрыс, достар, мен просто дұрыс цветті таңдамадым. 5, 7, 2, 0. Болды, енді дұрыс, иә, достар. Просто цветті араластырып кеттім и кішкене қателестім, кішкене қателестім. Так, енді мына жақтан, ну, мынау оңай. Мынау оңай. Аха, оңай, сразу да құлап қалдық, сразу же құлап қалдық. Ей, абайла. Ойбай, қайда пайда болдық? Ей, ей, не болып кетті, біз қайдамыз? Не болып кетті? Респаун басу керек. Все, пайда болдық. Так. Опа, былай секіреміз, опа, былай секіреміз, опа, былай секіреміз, опа, и все, өттік, достар. Easy peasy, lemon squeezy. Easy peasy, lemon squeezy. Так, 12-ші уровеньге келдік. This is Crate. You can push it around with your lobby. А, ну, ол да оңай, мынау да оңай. Просто келеміз де, осылай апарып тастаймыз оны. Так, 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 былай итереміз, итереміз, мына жаққа қоямыз. И осылай көтеріп басамыз кнопканы и өтеміз. Тым қиындық жоқ. Итак, 12 IQ-ге келдік. Бұл жерде не бізде? Бұл жерде, а, секіруге болмайды. Секіруге болмаса, онда біздер былай істейміз. Мынаны былай қоямыз. Ал екіншісін үстіне алып барып түсіреміз. Как көресіңдер, достар. Былай айдап барамыз. Так, кішкене бұрамыз мынаны. Былай бұру керек, потому что мына жақта қадалып қалды. И көтереміз. Көтереміз, көтереміз, көтереміз. Сосын былай бұрамыз кішкене. Мына жақтан былай тіке апарамыз и болды. Peasy lemon squeezy қайтадан, достар. Оп, оңайлықпен 14 уровеньге өтеміз, яғни уже IQ-мыз 14. 14. Так. Мынау жанып тұрады, дұрыс па? Дұрыс. Былай көтерілеміз. Так. Асықпай өту керек бұны. Асықпай өту керек бұны. Құлап қалсақ болды, достар. Өлдік. Сондықтан кішкене асықпай өтеміз. Так, болды, өттік. Енді бізде 14 IQ. 15 IQ-ге жетуге уже кішкентай қалды. Болды, соңғы уровень. Бірақ күте тұр. Күте тұр. Мына что-то подвох бар сияқты бұл жерде. Бұл жерде невидимый лабиринт. Невидимый лабиринт, достар, қараңдар. Лабиринт емес. Онда қалай өтеміз? Күте тұрың. Мен түсінбедім. Мынаны қараңдар, достар, біз өте алмай тұрмыз шынымен. Қалай өтеміз мынаны? Мен білмей тұрмын, достар, мына жерде қалай өтетінімізді. Скип жасау үшін бізге ақша жасау керек. А, түсіндім. Просто прыжокты басып тұрып өтеміз, достар. Все, түсіндім. Короче, басып тұрып былай өту керек екен. Дым қиыны жоқ. Просто өзім тупить етіп жатырмын. Либо реально сұрақтар қиын болып бастап жатыр, достар. Шынымен қиын болып бастап жатыр. Келесі. The code is number of purple things дейді. I hope you can count дейді. Так, қазір көретін боламыз. Бұл жерде числоны табу керек, достар. Числоны табу керек. Бұл числолар қай жерде болуы мүмкін бізде? Бұл числолар мына жерде болып қалуы мүмкін. Үстінде мен көріп тұрған жоқпын бұл жерде. Так, достар, мен білмеймін қай жерде екен, бірақ 8 деген цифра екен, и біз ары қарай өтіп кетеміз. Мен кішкене хитрить еттім. Просто бірден 10-ға дейін жазып шықтым. Так, follow the winding path дейді. То есть мына жолмен жүру керек бізге. И біз осы уровеньде өту керекпіз. По идее, осылай жүрсек просто. Бірақ что-то не то сияқты, да? А, жоқ, оңай. Тым қиындығы жоқ. Просто өту керек, болды. Хорошо. Біртүрлі екен, бірақ просто былай жүрген и өткен. Так, ну мынаны білеміз біз қалай өтетінін. Бұл оңай. Қиын емес. Мына жаққа алып барамыз коробканы, кнопканы басамыз и болды. Дым қиындығы жоқ. Бастық, кеттік. Ары қарай келесі комната. А, бұл жерге бізге жаңағы қорапты алып келу керек енді, достар. Қараңдар, бұл қорапты осылай келеміз, алып бару керек бізге жаңағы жерге. И сонда тек активация болады екен, достар. Қазір көресіңдер, қараңдар, былай алып барамыз мына жаққа қарай. И бұны осы жерге қою керек. Так, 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 так. Қойыл, болды, қойылды. И келесі уровеньге өтеміз. Енді біздер, достар, 19 уровеньге келдік. Енді бұны қалай өтеміз? Add all numbers on the floor for the code. Барлық осы цифраларды қосу керек. А, түсіндім. Так, 1, 1, 2, 4, 7, 10, 11, 12, 14, 15, 17. 17. Болды. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Просто барлық сандарды бір-біріне қосу керек екен, и сонда ответі шығады. Так, 19. The code is but the keypad upside down. 33 09. 33 09. Easy, easy. Өте оңай. Бізде уже, достар, 20 IQ. Ойланыңдаршы, 20 IQ. Әзірше IQ-мыз қатты көп емес. Так, келесі сұрақтар уже қиындап бастап жатыр. Where is the code дейді. Код қай жерде дейді. Код қай жерде болуы мүмкін? Код қай жақта болуы мүмкін? Кодты әзірше мен көріп тұрған жоқпын. О, мынаның артында екен. Оп, оңай. Мынаның артында екен. Дәл осы табличканың артында. Онда дым қиындығы жоқ ода да, достар. 22 уровень. 22 уровень. 22 уровеньде қалай өту керекпіз біздер? Былай бассақ, өліп қаламыз. Былай бассақ, өліп қаламыз. А если былай жерге қарап өтсек, өліп қаламыз. А егер былай артпен өтсек, олай да өліп қаламыз ба? Қалай болса да, күте тұрың. Мә, мынау қызық екен. Мынау қызық екен, достар. А, жоқ, просто былай өту керек екен. Мынағы қалай тұр? Дәл солай өту керек. Бірақ мына жағынан. Көрдіңдер ма? Оп, оңай. Easy. Так, достар, 23 IQ, 23 уровень. Бұл жерде просто былай секіріп өту керек. Бұл оп оңай. Қиындық жоқ. 24 уровень. IQ-ді тағы да тексеретін боламыз қазір. Бұл жерде не деп тұр? The code is number of studs of on the ground. Some math will help. То есть бізде число бір жерде тұр дейді и соны қосу керек дей ма? Hint: this thing is one stud. Мә, мен түсінбедім дұрыс, достар. А, түсіндім, достар. Короче, қараңдар: 3, 6, 25. Алтыны 25-ке көбейтсең, а, 31, короче, достар. Дұрыс па? Дұрыс. Просто қосу керек екен ана квадраттардың саны, яғни розовый түстің и жаңағы зеленый түс па, соны қосу керек, короче. Так, мына жақта не істеу керек? Мына жақта не істеу керек? Как көреміз, мына жақта кнопканы бастық, жанды. А, просто қосу керек па әрқайсысын? Онда оп оңай ғой, бұл қиын емес қой. Келесі просто баса саламыз, мына жаққа қарай просто жүгіре саламыз, өтеміз, кетеміз, секіреміз, жүгіреміз и мынаны қоса саламыз. Барып мына жаққа барамыз, мына жаққа қарай секіреміз и болды, есік ашық. Так, 25-ші уровеньді өттік. Енді, достар, 26-ға келдік. Ойбай, мынау кім? Так, келесі не істеу керек бұл жерде? Бұл жерде нубик тұр, сұрақ қойып тұр, бір сұрақ бергісі келіп тұр. Так, енді бұл жерде бір зат бар ма? Бұл жерде дым жоқ, бізде тек нубик бар. Хорошо, қазір ойланамыз не істеуге болатынын. Нубик тұр, нубикта не бар? Дым жоқ. This the code, it's Arial head scratcher. Зат өзгерген болу керек па? Жоқ, дым өзгерген жоқ. 82 43 дейді, сол ма екен? Как көреміз, 82 43. Жоқ, ол емес, бұл игрок бізде. Түсінбедім. А, достар, бір қараңдар: 0 0 0 немесе да, изи. Так, мынаны жазып жіберейік игрокқа: код it's 000. Ей, қара, бауырым, қарасай, бауырым, мен оған көмектескім келіп тұр. Бұл осы уровеньді өте алмай жатыр. Біз бірақ өтіп кеттік, бірақ мен оған түсіндірдім 000 екен. То есть нубик қандай пароль жасайтын еді? Конечно, 000 либо 111. Сондықтан оп оңай. Так, мына жерде не бізде? Мына жерде бұны қалай өтеміз, как көретін боламыз. Бізде екі шарик бар. Бұл шариктерді қалай қолдану керек сонда? А, мынау жанып кетеді еще, мына шарик. Қалай сонда? Күте тұрың. А, түсіндім, достар. Короче, қараңдар, осылай тұрамыз да, үстіне мініп аламыз да и опа, жетіп аламыз. Болды, көрдіңдер ма? 27 IQ, достар, бізде уже. Так, келесі сұрақ. The zero seems to be a little off. То есть бізде бірдеңе жетіспейді дейді. Мына жерде бірдеңе жетіспейді дейді. Так, I have a gained artificial intelligence order 14 0 дейді. Болды ма? Иә, оп оңай екен бұл, қиын емес, изи, достар. Так, келесі 29 сұрақ, достар. The code is triangles cylinders дейді, geometry дейді. Ойбай, бұл керек емес бізге, былай істей саламыз. Қараңдар: 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Болды, көрдіңдер ма? Просто наугад жаза саласыңдар бұнда, если бір цифра болса. Оны даже керек емес ол сұрақты өтіп. Так, келесі бізде мынау енді оңайырақ. Ойбай, аха, оңайырақ, сразу қадалып қалдым. Жақсы, қазір көреміз. Ей, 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 туй, неге кетіп қала береді? Ей, қайда туылдық қайтадан? Не болып қалды? Біз неге осылай құлап қала береміз жердің астынан? Мынаны қараңдар, ұшып бара жатырық жерге қарай. Әне, луна тұр, ай тұр. Енді тірілеміз ба, не істейміз? Иә, тірілдік. Так, енді асықпай қараңдар, чуть чуть, чуть чуть, опа, чуть чуть и чуть чуть былай. Ей, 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 и осылай үстіне мінеміз. Кеттік, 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 кеттік. Уа, өліп қалдық, достар. Жақсы, примерно түсіндіңдер ғой да, короче, қалай не істеу керек екенін. Ей, күте, күте, күте тұр, туй. Өттік, достар, қараңдар. Прикиньте, біз өте алдық. Жаман қиын уровень екен мынау, кәдімгідей неудобный уровень. Қанша рет өттік? Так, the power is out, click the levers to turn on the generator. Біздің күшіміз бітіп қалған. Мынаны и мынаны, короче, барын басу керек, чтобы келесі уровеньге өту үшін. Жоқ, жасамады, жасамады. Хорошо. Так, бұны былай өтеміз ғой, короче, қараңдар. Оп, көрдіңдер ма? Изи, изи, қиын емес бұл біз үшін, әшейін сән ғой, әшейін сән. Так, 32 уровень. Че там, не істеу керек мына жақта? Так, click me to answer. А, все, екі, все, түсіндім, короче. Так, оңай екен. Бес, жеті, кетшей, ну, мешать етіп тұр бізге. Екі, так, екі, қайтадан екі, бес болды шығар, үш болды, жібере қойыңызшы бізді. Бір, все, рахмет, рахмет. Зорға дегенде болдық қой. Мына игрок мешать етіп тұр да маған. Так, келесі 33 уровень. What x так, бұл жерде 95, оп оңай. Which floor are you on right now? 32. Э? А, иә, дұрыс, 33-теміз екен, достар, қателесіп кеттім. Так, қайтадан өтеміз. 95, 33. When was this test first created дейді. Оны білмеймін мен, оны білмеймін мен. Қазір қайтадан өтеміз бұл жағын. Бұны білмеймін, себебі біз бұл картаны бірінші рет өтіп жатқан жоқпыз. А, X. Достар, дұрыс жауапты таптым. Бұл бізде осы 12 10 2022. Ары қарай, ары қарай. Ойбай, келесі сұрақ бар екен ғой. The robot that you choose is named John. What was the name of one the other robots дейді. Мә, бұны қалай білеміз біздер? Оны білмеймін. Сиян шығар. Жоқ, ол емес. Жақсы, хорошо. Қазір қайтадан былай өтеміз, қайтадан былай өтеміз, былай өтеміз. Сиян, Дженни. Дженни де емес. Ё-моё, неге мен сондай невезучий мін мына ойында, а? Кәдімгі екі дұрыс, біреуінен екеуіне де дұрыс емес өтеміз ғой, прикиньте. Так, келесі. What is the name of the coolest scientist in the world who made this test? Сам. Қалай өтіп кеттік? Ой, мына тестті өте алмайтын болдық қой. Так, мына жақта Марла, мына жақта Сам, мына жақта. Why we are we helping you? We have been stalking. Осы. Жоқ, ол да емес. Неге? 95 33 2022, Марла, Сэм и we are nice people. Болды, өттік наконец-то. And the code is the answer to the first question. Reset if you forget. Бірінші сұрақ қандай еді? Ұмыт қалғансың ғой, ё-моё. Кеттік, қайтадан өтеміз енді. Так, 95 33 95 деген жауапты ұмытпау керек, достар, қазір. Так, 95 95, өтеміз. Болды, өттік. И біздер 34 уровень ге келдік, достар. 34 IQ. Келесі не бұл бізде? Press R to reset your character and refresh the flow. Бұл оңай, бұны мына жаққа қоямыз. И келесі, так, желтый ды мына жаққа қарай қоямыз. Желтый ды мына жаққа қарай қоямыз. Қойды. Келесі қызылды мына жаққа қарай қоямыз. Бұл оп оңай. Бұл даже кішкентай бір үштегі бөпе спокойно табатын сияқты бұны. Так, келесі уровень, 34 уровень и 34 IQ. Так, бұл деген не? Бізде 6, 10, 15, 21, 28, 35, 44, 54. 54, жоқ, 55, дұрыс, 55. 36 уровень ге келдік, достар. 36 уровень. Так. А, тек бананды қалдыру керек, короче, қараңдар. А, түсіндім, короче, қараңдар. Иә, шынымен өттік, достар. Так, келесі. Oh, the ceiling is a kind of low in here. Так, где-то осы жерде бір зат бар дейді. Мына жақта көрдіңдер ма, әне вентилятор тұр. Сол вентиляторға бізге міну керек. Мынаның үстіне мінеміз, ашамыз, көбейтіп, осылай кіреміз мынаның ішінен и бір зат табу керекпіз. Мен білмеймін, не табу керек. Кнопканы басу керекпіз, осылай түсеміз. И 37 уровень де аяқтаймыз, достар. Так, келесі біздер 38 уровень деміз. Мына жақта оп оңай, просто былай секіріп өте саламыз. И болды. Бұның IQ-ге қандай қатысы бар? Секіре алатынның бізді IQ-ге қатысы жоқ болу керек қой. Келесі, there is one emoji unlike the rest. То есть біреуі ұқсамайды дейді. Міне, достар, таптым, қараңдар. Бұл жерде тал жоқ. Міне, көрдіңдер ма? Тал жоқ. А қалған барлық үйлерде тал бар. Сондықтан оп оңайлықпен соңғы 40 уровень ге өте тұрайық, достар. Себебі келесі уровень нен бастап бұл уже келесі часть та болатын болады, бұйырса. Так, келесі. The code is red, blue, green, purple. Hind red quals дейді. Так, кеттік, кеттік. Red, blue. Кодтар бар, короче, достар, сол кодтарды табу керекпіз. Ол кодтар қай жерде болуы мүмкін? Red, blue, green, purple. Жеті, бір, төрт, бір, бес, төрт, алты. А, жоқ, бір, бес, төрт, алты. Иә, дұрыс, өттік, достар, прикиньте. Достар, егер де сендерге осы видео ұнаған болса, өтініш, лайк басып, каналға тіркеліп кетейік. Ал егер де сендер осы режимнің екінші часть ін көргіңіз келсе, комментарийға лайк деген сөзді басып жазып кетің. Ал сендермен болған мен, Турбо Қазақ, және де кездескенше.